Санаулы күннің иін сыйыр жылына аяқ басамыз. Демек, ескі жылды електен өткізіп, жаңасына жоспар құратын маңызды сәт туды. Е, 2020 тарих парақтарына сөзсіз өз өрнегін есте қаларлықтай салды. Бірақ дәл осы тұста мемлекет үшін маңызды шешімдер мен ұтымды ұсыныстар қабылданды. Солардың бірі жұмыссыздықты жоюға бағытталған жұмыспен қамту жол картасы жобасы. Армысыздар, студияда мен Айзада Оразалы, бұл жұмыспен қамту жол картасы бағдарламасының шығарылыма. Мемлекеттік бағдарлама бойынша облысымызда 1051 инфрақұрылымдық жоба жолға қойылды. Жалпы соммасы 105,6 миллиард. Оның аясында 21 мыңға жуық жұмыс орнын құру межеленді. Сонымен теңге толық игеріліп, жоспар жүзеге асты ма? Бұл сұрақтарға жауап беру үшін студиямызға облыстық халықты жұмыспен қамту бөлімінің басшысы Әлия Есімжанованы шақырдық. Қош келдіңіз. Саламатсыз ба? Я, Алия ханым, сөзімізді бірден мынадан бастасақ. Биыл облысымызда жұмыссыздық деңгейі қалай өзгерді? Және бұл мәселеде жұмыспен қамту жол картасы қандай үлес қосты? Алматы облысында экономикалық белсенді халық саны ағымдағы жылдың 3-90-ның қорытындысы бойынша 1,017,000 адамды құрайды. Сәйкесінше кезеңде жұмыссыздық деңгейі 4,8% құрап отыр. Жұмыспен қамту жол картасының негізгі алатын орны ерекше, өйткені жұмыспен қамту жол картасының негізгі мақсатының бірі жұмыссыздықты жою және халықты жұмыспен қамту болып саналады. 20-шы жылы жалпы жұмыспен қамту жол картасы бойынша 1051 жобаны жүзеге асыруға 105,6 миллиард теңге қарастырылды. Аталған инфрақұрылымдық жобаларда 20 мыңнан астам жұмыс орындарын құрып, оның 10,485-і жұмыспен қамту орталықтары арқылы жұмыс орналастыру жоспарланған. 19,418 адам жұмыспен қамтылды, оның 9,526-сы жұмыспен қамту орталықтары арқылы жұмыс орналастырылды. Түсінікті, сөзімізге тұздық болсын, статистика көңілекші. Жұмыспен қамту жол картасы бойынша Алматы облысында қазірге дейін 19,418 жұмыс орны ашылып, дәл осынша адам жұмыспен қамтылыпты. Оның 9,526-сы арнайы орталықтар арқылы қабылданған. Осы жерде айтып өтіңізші, 19,000-нан аса азамат қандай жалақымен қамтамасыз етілді? Жұмыспен қамту жол картасының қатысушыларының орташа жалақысы 89,224 теңгені құрайды. Материалдық көмек басқа ауылдардан келген 38 жұмыскерге 3,2 миллион теңге көлемінде төленді. Жаңа біз 20 мыңға жуық жұмыс орнын ашылғанын айтып өттік. Қаншауы тұрақты, қаншауы уақытша? Жалпы 19,418 жұмыс орнының барлығы негізі уақытша жұмыс орындары. Бірақ бізде қазіргі күнде ірі 1500 орындық мектептер құрылысының салыны жоспарлануда. Солар бітісімен тұрақты жұмыс орындар болады деп жоспарлап отырмыз. Сонымен қатар бізде коронавирустық инфекцияның таралуына байланысты 200 орындық жұқпалы аурулар ауруханасы іске қосылды. Осы 5-ші қазанда. Соған да 120 орындық, 120 тұрақты жұмыс орындарын қамтимыз. Яғни тұрақты жұмыс орындары 2021 жылға жоспарланып отыр, иә? Иә. Бағдарламаның басында жалпы облыс бойынша биылғы жылға 1051 инфрақұрылымдық жоба жоспарға қойылғанын айтып өттік. Осы тұста нәтижемен бөлсекші, жоба орындалды ма толығымен? 1051 жобаның 914-і жұмыстар аяқталды. Бүгінгі күнде 28-інде жұмыстар жүргізілуде. 6 жоба конкурс сатысында, бұл 2021 жылда жүзеге асырылатын болады. Жалпы бағдарлама шарапатымен талай жыл қалақ тимеген ғимараттар қайта жөндеуден өтіп, қайта салынып жатқан ғимараттар көбе. Осы тұста әлеуметтік мәдени салада салмақты істер атқарылды ғой, соған тоқталып өтсеңіз. Иә, дұрыс айтасыз. Жұмыспен қамту жол картасының ең үлкен маңызды рөл атқаратын жаңа әлеуметтік салаға көп жоба арналды. 451 жоба, 1051-дің 451-інде әлеуметтік салаға арналды. Мұнда атап кетсек, 6 жаңағы 1500 орындық мектеп құрылысы, Талдықорған қаласының ынтымақ ауылында 1200 орындық мектеп ғимараты салынуда, сондай-ақ Кербұлақ ауданында 50 орындық өнер мектебі іске асырылуда, одан бөлек 41 мектептің күрделі жөндеуден өткізілді. Өздеріңізге белгілі 200 орындық көп салалы жаңағы
жұқпалы аурулар инфекциялық ауруханасы іске қосылды. Одан бөлек 9 дәрігерлік амбулаторияның жұмыстары жүргізілді. Тағы да 14 мәдени ошақ дейміз, жаңағы мәдениет үйлерінің қалпына келтірілді. Мәселен, Жамбыл ауданының Сұраншы Батыр ауылындағы мәдениет үйі, тозығы жеткен мәдениет үйіне осы жұмыспен қамту жол картасы арқылы биыл күрделі жөндеу жүргізілді. Сондай-ақ алыс шалғайда жатқан Алакөл ауданының Үшбұлақ ауылындағы мәдениет үйге де күрделі жөндеу өткізілді. Оның жанындағы орта мектеп, жаңа шағын орталығы бар мектепке де күрделі жөндеу өткізілді. Бұл нысандар 30 жылдан астам уақыт болыпты, уже күрделі жөндеу өткізілмеген. Түсінікті, білім нысандары, медицина және мәдени ғимараттар басты назарда. Сонымен қатар бағдарламаның басым бағыттарының бірі инженерлік көліктік инфрақұрылымды тұрғын үй шаруашылықты дамытуға бағытталды. Иә, бұған қатысты қандай шаралар жүзеге асты? Жұмыспен қамту жол картасы аясында инженерлік көліктік инфрақұрылымдар жобасы жүзеге асырылды. 363 нысан, яғни 220 елді мекеннің көшелері күрделі ағымдағы және орта жөндеуден өткізілді. Бұл барлық облысымыздың аудандарының көшелерін айтсақ болады. Жалпы күрделі жөндеу өткізілді. Сонымен қатар 60 елді мекен ауыз сумен қамтамасыз етілді. Атап айтқанда Райымбек ауданының ауыз су жеткізілді және Ақсу ауданының Еңбек ауылына алғаш рет ауыз сумен қамтылған болатын. Яғни шекаралы шеткері аймақтарға дейін бұл жобаның шапағаты тиіп жатыр, иә? Айтыңызшы, Алматы облысы ауқымды жобаны жүзеге асыру бойынша республика деңгейінде қаншасыншы орында? Республика бойынша Алматы облысы негізі 15-ші орында, бірақ басқа облыстармен салыстыруға келмейтін секілді, өйткені жобалардың үлес салмағы бойынша Алматы облысы 1-ші орында тұр. 1051 жоба ешқандай облыста жоқ. Оны жүзеге асырудың өзі кәдімгідей ауқымды уақыт талады. Оның үстіне көп жоба болғанымен басым көпшілігі 2020 жылы аяқталды, иә? Осы тұста аяқталмай келесі жылға ауысқан жобаларға тоқталып өтіңізші. 2021 жылға 6 мектептің құрылысы өтті. Бұл Жамбыл, Қарасай, Еңбекшіқазақ, Іле аудандарындағы 1500 орындық мектептердің құрылысы. Яғни келесі жылы 3 ауысымдық мектептерді санын азайтуға үлес қосылатын болады. Иә, енді 2020 жылға қатысты жалпы біраз әңгіме айттық, біраз мәселе қаузадық. Ал 2021 жыл бойынша бағдарламадан не күтеміз? Қандай өзгерістер болады? Осы бағыттар сақтала ма? Жалпы жұмыспен қамту жол картасы 2021 жылда да жалғастырылады. 2021 жылға бізде 22 жоба жоспарланып отыр. Бұл мақсаттарға 32 миллиард теңге сома қаржы қарастырылған. Атап айтқанда 14 білім беру нысандары, мұнда жаңағы өзіңізге айтып кеткендей 6 мектептің құрылысы, одан бөлек Талдықорған қаласында, Панфилов аудандарында мектептердің құрылыстарына күрделі жөндеу өткізіледі. Сонымен қатар бір Талдықорған қаласындағы көпсалалы аурухананың құрылысы басталады. Және 20-ші жылы жүзеге асырылмаған халыққа қызмет көрсету орталықтарының құрылысы басталады. Оны атап кететін болсам, Алакөл ауданы мен Көксу ауданында азаматтарға арналған үкімет ғимаратының құрылысы басталады. Және Кеген ауданы мен Текелі қаласында жастарға қызмет көрсету орталығының құрылысы салынады. Аталған жобалар бойынша 2746 жұмыс орны құрылады. Оның ішінде 1141 тұрақты жұмыс орындары деп отырмыз. Әлия Жұмабайқызы, бүгін студиямызға келіп, мардымды ақпарат бергеніңізге алғыс айтамыз. Жұмысыңыз жемісті болсын. Келе жатқан мереке құтты болсын. Ал құрметті көрермен, осымен бізге берілген уақыт тамам. Келер жыл келелі істерге толы болсын. Аман сау болыңыздар.